Дмитрий Шмидтке пас тастады. Шмидт Николичке Пирцуха қайтарып берді. Пирцухтың көтерген пасы Азукаға. Бірінші жетті және өте қауіпті есеп ашылды. Қақпашы қателесті қазір. Изу Азука бүгінгі кездесудегі алғашқы голының авторы және қателеспестен Премьер Лигадағы 4-ші голын соғып отыр. Нигериялық шабуылшы. Юрий Пирцухтың тамаша пасын атап өтуге болады және нигериялық шабуылшы Изу Азука осы маусымдағы 4-ші және бүгінгі кездесудегі алғашқы голын соқты. Позициялық тұрғыда Тараз қақпашысы Бабаханов қателесті. Дәл осындай голды біз өткен турда Қызылордалық Қайсар мен Ордабасы